Сәлеметсіңдер ме, құмбатты оқушылар. Біздің биологияда микробиология деген бөлім бар. Ал микробиология деген түбірі қандай? Микро деген ұсақ. А биологиялық нысандар, микробиология дегеніміз сол. Ал ұсақ, көзге көрінбейтін биологиялық нысандарға әрине бактериялар жатады. А бұларды зерттеу микробиологиялық зерттеулер, немесе бактериологиялық зерттеулер деп атай. Ал бактерияны біз не үшін зерттейміз, қалай ойлайсыңдар? Оларды зерттеу бізге бір нәрсе алып келу керек қой. Сонда біз не үшін бактерияларды зерттейміз деген үлкен сұрақ туады. Дұрыс па? А бұл дегеніміз микробиологиялық диагноз қою кезінде болар. Солардың диагноз қою кезінде сол мақсатта бактерияларды бөліп алу. Және олардың қасиеттерін білу үшін жүргізілетін зерттеулер. Бұларды бактериялық, немесе бактериологиялық зерттеулер деп атайды. Себебі ауру қоздырғыштарын білесіңдер, ауру қоздырғыштары, олар бактериялар, вирустар, саңырауқұлақтар, қарапайымдылар. Соның ішінде бактерияларда ауру туғызады. Сонда диагнозды қою үшін сол мақсатта бактерияларды бөліп аламыз. Және олардың қасиеттерін білу үшін оған зерттеу жүргіземіз. Осы зерттеуді тағы да қайталап айтам. Микробиологиялық, немесе бактериологиялық зерттеу деп атайды. Ал енді бұл зерттеуде балар, бактериологиялық зерттеуде принциптер бар. Қалай болса солай зерттемейді, белгілі бір принциптерге тоқталады. Сол бүгінгі сабағымыз, сол принциптермен біз танысамыз. Бірінші принципке кетейік. Сонда қандай болады, яғни принциптер? Принциптер. Бірінші принцип. Бұлар клиникалық үлгілер үшін. Бірінші принцип қандай болды? Клиникалық үлгілер үшін. Ол дегеніміз не? Клиникалық үлгі үшін дегеніміз не? Бұл патологиялық процестің сипаты, орны, аурудың патогенезін, оның сатысын ескеру керек, ескере отырып, оларды таңдау керек. Және қоршаған орта нысандары үшін инфекцияның қандай қоздырғышы екенін білу керек, қандай қоздырғыш, бактерияның қандай түрі былайша айтқанда, ол қалай таралды, микроорганизм таралу жолдары, яғни факторлардың ықтималдығын ескере отырып, зерттеу материалдарын білікті таңдау. Сонда зерттеу материалын қалай таңдау болады? Білікті таңдау. Зерттеу. Білікті таңдау. Сонда бірінші принцип балар. Бірінші принципті ұмытып қалмайық. Жақсы ма? Ал екінші принцип қандай? Екінші принцип балар зерттеу материалының сынамасы қажетті және жеткілікті көлемде іріктелу керек. Зерттеу сынамасы қажетті болу керек. Және жеткілікті көлемде деген сөзді түсінесіңдер ғой, солай іріктелу керек. Және бактериялардың қасиеттері сақталу үшін, оның тіршілігін сақтау үшін бактерияларды дер кезінде уақытылы жеткізілуді қамтамасыз ету керек. Сонда екінші принципті қалай қысқартып жазсақ, сынаманы, яғни зерттелетін сынаманы қажетті және жеткілікті көлемде іріктеу керек. Қажетті және жеткілікті көлемде.
көлемде іріктеу керек. Керек, қысқартып жасайық болы. Және ол қандай болу керек? Уақытсында материал уақытылы жеткізілу керек. Екінші принцип. Ал үшінші принцип қандай? Үшінші принцип балар. Бұл алғаш рет қоректік ортаға себу үшін. Оны біз өсіріп көріміз керек қой. Ал өсіріп көрі үшін бізге қоректік орта керек. Сонда алғаш рет қоректік ортада себу үшін сәйкес келетін тиімді жиынтықты таңдап ала білу керек. Және бізге керек іздестіріліп отырылған бактериялардың қасиетін, олардың себу мөлшерін, материал сипатын ескере отырып, қоздырғыштарды жинау керек. Үшінші сонда қоректік ортаға себу үшін балар, нені себеміз? Әрине, бактерияны себеміз. Себу үшін сәйкес келетін жиынтықты таңдау. Таңдау. Жиынтықты таңдау. Және на жақшаны ішіне жазып қояқ, не үшін тағы да нен істеу керек балар. Бұларда микроорганизмдердің қасиетін, себу мөлшерін, материал сипатын, ескеру керек. Міне, бұл үшінші принцип. Ал төртінші принцип қандай? Төртінші принцип материалдармен жұмыс деген кезде, яғни бактериялармен жұмыс деген кезде, микроорганизмдерді себуді мұқият зерттеудің классикалық қағидаларын сақтау керек. Классикалық қағидаларды сақтау керек. Ал бесінші принцип. Бесінші принцип осы бактериологиялық зерттеуде балар. Бөлінген таза өсінділердің фенотиптік сипаттамаларын. Биохимиялық қасиеттерін зерттеу керек. Және стандарттау керек. Міне. Сонда бактериологиялық зерттеулерде осы бес түрлі принцип міндетті түрде балар сақталу керек. Осы принциппен біз жүргізсек зерттеуді, сонда біз нәтижеге жетеміз деп айту керек. Және бұл бактериологиялық зерттеуде таксономиялық зерттеуді де жүргізу керек. Таксономиялық зерттеу дегеніміз не? Ол бактериялардың қандай түрі, қандай типі, қандай түрішілік түрі, соны білу үшін таксономиялық зерттеуді де жүргізуді жүргізуге болатын ұмытпауымыз керек болып тұрады. Және зерттелетін бактерияларды стерилді ыдысқа салып
және оны барынша тез жеткізіп тұру керек. Міне, уақытылы жеткізілуі тез деп тұр ғой, барынша тез жеткізілуі керек. Және сынаманы салқын жерде сақтау қажет. Бактериялық зерттеудің кең тараған түрі, тәсілдің түрі балар, бактериоскопия деп аталады. Сонда бактериялық зерттеудің кең тараған тәсілдерінің біреуі бактериоскопия деп аталады. Ұмытпаймыз ғой. Міне балар, бүгін біз бактериологиялық зерттеудің принциптерімен осы сабақта таныстық. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.